Кәсіпкерлерді қолдауға арналған бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы тағы да 5 жылға ұзартылмақ. Өйткені бизнесті аяғынан тұрғызуға бағытталған бірқатар жүйелі мәселелер әлі шешімін таппай отыр екен. Бүгін Нұр Отан партиясында осы бағдарламаға қатысты есеп берген үкімет өкілдері осылай деді. Бағдарламаның негізгі мақсаттарының бірі мемлекеттік субсидиялау арқылы шарықтап тұрған банктердің пайыздық үстемесін азайту. Осы мақсат үшін 9 жыл ішінде 1 триллион теңгеден астам бюджет қаржысы жұмсалыпты. Шағын және орта бизнес өкілдері осы қыруар қаражаттың шарапатын көре алды ма? Мамандар бөлінген қаражаттың басым бөлігін белгілі бір алпауыт компаниялар ғана алуы мүмкін деп отыр. Бұл жерде енді үлкен кәсіпорындар осы қаржыны алып, соларға көбірек кетіп жатыр. Сондықтан бұл жерде кішігірім кәсіпорындарға да көбірек беру керек. Біз тек қана сол субсидирование арқылы ғана сол пайыздығына түсірмей, басқа да жолдарын іздеуіміз керек. Банктердің өздері түсіру керек, өздері мүдделі болу керек соны түсіруге. Олар неге түсірмейді? Олар неге жоғары қойып қояды сол проценттерін? Бұл мәселе, сондықтан енді банктермен де жұмыс істеу керек.